Қайырлы таң, қайырлы таң, достар! Біз бүгін, міне, Алматы мемлекеттік қуыршақ театрындамыз. Әрине, бұл театр менің бағана айтып кеткендей, бұл театрда біз өндік, өстік. Бұл біздің қара шаңырағымыз. Міне, театрымыз осы. Міне, мына жақ қарасаңыздар. Айдеке, мынаны қараңыз, менің ең алғашқы сахнада сомдаған кейіпкерім. Аха. Үйрек. Иә, ал енді мына қорыта келсек, бүгін, міне, біз үлкен қара шаңырақта отырмыз. 83 жылдық тарихы бар театрымызда, осы Алматы мемлекеттік қуыршақ театры. Осы театрда біз өстік, өндік, осы театрда біз жұмыс жасадық, осы театрда біздің бес баламыз дүниеге келді. Бағанадан бері мақтанышымыз, осы уақытқа шейін айтып келе жатырмыз ғой, осы міне 5 күн бойы айтылып келе жатқан нәрсенің бәрі осы, сабақтап айтқанда, осы театрда болды. Осы театр куә бізге. Осы жерде біздің достарымыз, біздің өміріміздің жартысы осы театрда өтеді. Таңертең кетеміз, түнде сағат 11-12-де келеміз, ұйықтаймыз, қайтадан осы театрға келеміз. Осы театрдан өніп өсіп жатырмыз, осы театрдан атақ алдық, осы театрдан мен «Еңлік гүл» иегерін алдым осыдан 2 жыл бұрын. Осы театрдан өсіп өніп жатырмыз. Осы театрымыз аман болсын, театрымыз жасай берсін, өнеріміз Театрымызда қанат жайып, самғап ұшып, жұмыс жасап келе жатқанымызға, Алла қаласа, табаны күректей 20 жыл болады екен. Бұл да бір керемет, өзінше бір керемет жылдар деп ойлаймын. Аллаға шүкір, әріптестеріміздің арасында сыйламыз. Тек жақсылықтар бола берсін, театрымыз өркендей берсін. Бұдан да керемет, қызықты жылдарымыз көп болады деп ойлаймын. Бірге жұмыс жасағаннан кейін қызығы да, қуанышы да, бәрі бірге бізде, барлығы керемет. Сондықтан да бізде қазір бәрі жақсы, бақытты отбасымыз. Театрымыз жасай берсін, театрымыздың директоры жасасын, Талғат Есенәлиев. Опа! О, қайырлы таң, достар! Бізбен бірге 5 күн бойы болғандарыңызға көп көп рахмет. Біз бүгін сіздерді қимай қимай қоштасып бара жатырмыз. Қош, сау болыңыздар. Иә, сау болыңдар. Жақсылықта кездескенше. Бәрі қызық, жақсы болды деп ойлаймын. Сау болыңыздар.